Сәлем достар, қалайсыңдар? Сіздермен Жантаңыр KZ және де Қаймақ.kz сайты және де оның бас демеушісі мына таксист. Таксист. Таксист! Ренжімеңіздер, бірақ қашып кетті, сондықтан ол біздің бас демеуші емес, ал біздің бас демеуші ол Керамот. Әрине кеттік. Біз алдында Меддоктың тапсыр... Опала, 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 достар, айтпақшы. Айтпақшы, біз мен өз басым сөздің шыны керек, интернетте видеоны тығып жатырмын, бірақ нешінші бөлімде екенін нақты білмеймін, сондықтан ренжімеңіздер, бірақ бір бөлімінде кім ана біреу звондады, әйтеуір жаңа бір. Ну, короче, біреу звондады да, сосын жаңағыдай соғыс болып жатыр, анау мынау үшінші дүниежүзілік соғысы бір деп сондай сөздермен айтты да, сосын міне кетті. Сол үшін мен мына жерде қазір өзіме бірінші броня аламын қорғану үшін. Екіншіден болды, осы броня ғана болар. Қалған міне бізде арсеналымызда небір мылтық бар керекті. Доступно новое оружие дейді. Оны анаң ішінде айтпайсың ба өзіңді. Так, тахи, тоқта. Ойнап айтам, тахи емес, такси. Қазақша тахи болады шығар, тахи. Тахи, тахи. Короче, солай, солай енді кеттік. Бірден зуылдап барайық. Ақын соқты. Так, достар, енді осылай қазір барамыз да. Казино Калигула. Калигула барамыз. Негізі ол деген жаңағы біз алдағы уақыттарда білесіздер қай тапсырма екенін білмеймін, бірақ бір тапсырмада біз білетіндей GTA Vice City'дің ең басты кейіпкері Томмиді өлтіргенбіз. Томми ол кезде аяғынан не үшін екенін білмеймін мен өз басым. GTA Liberty City бар, олдың ішінде ол енді ондай күшті не емес, тек басында ғана көрсетілген анау мынау ретінде. Ол соның ішінде айтылған шығар, бірақ білмеймін оның қалай аяғынан өйтіп айырылып қалып жүргені. Бірақ әйтеуір сондай бір өлі болды. Еркін құлау. Well, well, well. What do we got here? Here's your sandwich. Who's this pretty thing? I don't usually do this kind of shit, you know. I like this girl. What's your name, kid? Maria. And the service is not included. Hey, the woman, you fat fuck! You heard the bird. Come on. Are you kidding me? See you later, guys. And who's this asshole? The name's Carl Johnson, sir. Before working with Mr. Rosenberg here, I had the pleasure of doing business with your son, Joey, back in Liberty City. You know my Joey? I like that. So, kid, what can I do for you? Well, Ken vouched for me. I'm a straight killer. Oh, one-man fucking army. A real dependable. Total fucking maniac. You know, the Forellis are sending over a crew to hit me. Their flight gets in soon. Traveling as a string quartet. I was gonna send some of the boys over as a little welcoming committee. But, maybe you can take care of it. Thank you, sir. I guarantee you, you won't regret this. Maybe I should go along. Stay where you are, Rosenberg. I don't want you getting yourself lost. Бір түрлі тұзақ екен. Анау жаңағы Мария деген қыз, мен сіздерге айтып өтейін, GTA 3-те болған. GTA 3-ті кім ойнады? Негізі GTA 3-ті ешкім ойнамаған шығар. Себебі осы Қай жылы шыққан? 2000 жылы, 2009 жылы шыққан ойын. Ондай ойын болғанмен ол GTA Vice City'ға өте ұқсайды. GTA Vice City'ға айтарлық сөз жоқ, ұқсайды. Егер сіздер бұдан бірақ қазір тоқтай тұрыңыздар. Маған ол емес қазір қызықтыратын. Перехвати самолет. Так, түсінікті мынау қазір достар. Ешқандай да енді осыны айдатты, ілікті, құлатты, әйтеуір бәрін жасап тастады. Немен еркін айдауға келетін ұшақ. Негізі былай бұрылған дұрыс. Былай, былай, чем былай, былай, вот так, вот так. Сөйтіп көктеп қояйық, қайта жалғастырайық. Опа-ла. Мына тапсырма мен білетін. Мына тапсырма керемет, достар. Бұл тапсырма керемет деп айта аламын. Үй, үй. Бұлттар ма, жарылыс па, білмеймін не екенін, әйтеуір қап-қара түнектер. Шықтық оның жоғарысына. И не үшін шыққанды білмеймін. Төмен түсейік. И жоғары көтерілейік. Давай жоғары көтерілейік. Ой, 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 ой. Ой, жоқ, бұл жоғарыға ондай кереметтей көтерілетін жағдай жоқ екен. Ой, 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 ой. А мен бұның бүйтіп жатқанын байқамаппын тіпті. Нафиг оның жоғарысына ұшып кетіп. Так, енді ауыз ұқсап өзіміз жасадық. Қазір өзіміз дұрыстаймыз. Дұрыстамаймыз да шығармыз. Осы тапсырманы қайтадан бір дубль екіге ауыстырсақ қалай болады? Жете аласың ба, інім? Өзің жете алмайсың, бір қалай жүрмін мен, достар. Сөздің шыны керек. Ол бізге қарағанда өте бір жылдам ұшатын ұшақ, бірақ біз қазір жетіп келе жатырмыз. Білмеймін, құдай қалай ұшып жатқанымызды, әйтеуір жетіп келе жатқанымызды қазір өзім анығырақ. О, иә, түсінікті. Анығырақ ұштық. Кеттік, ал қаланың ортасына осымен ұшып барайық. Қызық болсын. О, өстіп ұшып жарып қаламыз. Белгілі ол. Ит қысқан бай болады дейді, бір жаққа қонайық достар. Так, достар, опа, аэропорт, аэропорт, бірақ аэропорт. Так, мынандай жерден түссең, парашют болады ма? Менің ойымша болатын сияқты, бірақ қазір, достар, міне, қонып келе жатырмыз. Оля, қондық, тіпті қондық, көшеде келатырмыз. Базарный. Так, красный тоқтайды. Достар, мен бір рет онлайн бағдарламасын кім біледі, кім түсінеді, комментарийге жазыңыздар оны. О, мен өз басым өстіп жүріп бара жатқан ұшақты көрген. Қалай түсінбейсің да, бір сөз айтқанда. Кет. Адам өлтірсең біртүрлі екен. Шайналып қалады. Болды, түсейік. Ұшақпен до такой жерге келдік. Тапсырманы қайтадан қайталауға тиістіміз. Калигула қойзанасы. Ча, ча, фак. Жолдан былай тұр деп қоясың да, бірақ еркін құлау дубль 2. Анау обалдағандар дубль 2-сінің өзінде байлап қойыпты. Біздің ұшағымызды бір жолға құлап кетті. Так, біз кеттік. Бұл сіздерге айтып кетейін, қыркүйектің 13 ау деймін. Әйтеуір сабақ басталды, достар. Сабақ айбай. Ой, кешіресіздер, егер тоқтап қойсаңыздар. Сабақ вообще мез болды адамды бір сөзбен айтқанда. Жаңағыдай енді сөздің ішінде жаңағыдай неше аспанға шығарып техничный. Мына жерде броня бар екен, тіпті керемет. Келесіде керек болады. Қазір келатырмыз. Бір түрлі ұшып кеттік қой. Біртүрлі көтеріп кеттік. Мен бір рет осы тапсырма есімде, КТ кезінде ойнағам. Осылай тура ұшып келатырмын. Жаңағыдай жерге жеттім, білмеймін ол кезде қалай ойнағам. Ол кезде енді читпен ойнайтын едім. Қазір енді сіздерге бұрын осындай айтқан читсіз ойнамау деген жайтым әрине қазір орындалып келатыр деген үміттемін. Енді сіздеріңізде көңілдеріңізден шығып жатқан шығар қалай читсіз ойнап жүрген. Сол енді солай осы бір рет читпен анау мынау ойнайсың енді. Сол бүйтіп келе жатсам осылай енді ұшып келе жатқанмын ғой. Сосын ұшып келе жатсам қасымнан кетті ана ұшақ. Ұшып келіп маған қадалып қалды, сосын жарып кетті бедерімнен. Сол сондай оқиғалар болған. Сіздерде де болып жүрмесін, болып қалмасын. Ұшып келе жатырмық қой. Так, мен өте жоғары кетіп қалған себебім мына деп ойлаймын. Опа, келе жатыр. Келе жатыр. Менің астымда келе жатыр. Опа, опала, опала. Ұсталасың деп айта алмаймын, бірақ әйтеуір келатыр, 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 келатыр. Келе жатырмыз, келе жатырмыз. Красавчик. О, міне CJ кетті, достар. Боле. Голливуд. Міне керемет сіздерге Голливуд. Hey, what's going on? Shit. How the fuck did we get here? Who cares? Waste them. Оле, оле. Өлсе, мен басыңа ешкім бөле. Оп. Так, біртүрлі екен. Не, мынау бәрінің бастарына жазып қойған ба деп бәле. О, болды. Ол демек аттан кетті. Why do trees talk? Why are there dinosaurs? Why do people die meaningless deaths? Is there other life in the universe? Why do I have to be monogamous? Так, отырдық, достар. Have you searched literature and Ұшақпен philosophy келе for жатыр. meaning? Керемет For ұшақ. years, man has combed the pages of Ұшады. history, searching for enlightenment. Finally, the answers are Жаңағыдай here. мұрын жетпей тұр деп. We at the Epsilon program know Егер естіп religion is a отырсаңыздар, менің deeply микрофоным personal дұрыс емес. experience. Join us, and you will Ауыз be brought өшіріп to едім. life. Неше рет Islam. I'm the Honorable Chris Formari. өшірдік, All you бірақ have to do так, қарап жіберейік бірінші. Бірақ та, бірақ та, бірақ та, бірақ та. is read and understand the Өзім Epsilon шыны керек. tract, and the secrets of the universe will be open to you. Ірі The өшіп қала Epsilon беретін болды. program. Сондай This бір ауру time, шығарды God, өзі де. it's personal. Так, біз жайлап қойып жатырғанда. Оппала. Оу, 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 оу. Оппала. Керемет. Достар, орындап тастадық. Керемет орындап тастадық. Орнында тұрсын. Звондап отыр. Так. Carl, you get that dossier? Yeah, I got the files. What you want me to do with them? Well, we need to meet up someplace quiet, take care of things. There's a ghost town, Las Brujas in the Devil's Castle. You know it? Yeah, I'll find it. I know you will. I'll see you there. Carl. Так, достар, біз Сэм Пеннидің қазір сөйлеген сөзін немесе дауысын қазір біз өзіміз естіп отырмыз. Сол баяғы Тим Пенни, сатқын полицер. Сөйтіп айтады ғой негізі. Так, қайда? Түкте көлік жоқ па? О, о, братан. Үй, а. Ой, а. Керек саған біздің көлік. Ой, братан, братан, братан. Так, мен сіздерге қазір бір қызық көрсетейін, егер ол қызық болса сіздер үшін отпечаток. Так, олар біз сіздер үшін қызық болса қазір. Так, тура жүр. Красавчик, тура жүрген жақсы болыпты. Так, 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 жүр, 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 жүр. Жүр, опа, қызылға тоқта. Ей, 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 ойнап айтам, ойнап айтам. Ойнап айтам, ойнап айтам. Прикол болмай қалды, достар, қашайық. Қашайық. Не то слово прикол вообще. Ей, ей! О, мынау. Мен не істедім, неге атып жатырмын мен? Кім атып жатқан вообще? Кім? Ей! Түс, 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 өлеміз, ё-моё. Красавчик түсті. Вообще қайсысы атып жатқан? Мә шешем. Шықсын. Үй, үй. О, мынау екен. Не полицейлер ау, өсіп қойған ба маған? Так, достар, қазір аман жеткіміз келсе тез қашайық. А то мынау фокусымыз қазір ешқандай фокус, я бір прикол болмады. Себебі оған біздің мынандай Тэмпэнидің пішәу-бастары сабақ болғысы келді әрине. Қашайық. Honey, His Жол. hair was black. That's not the point. Жол Lucky he жай. was adopted, so we just got another. Е, мынау да ауышады да, соғады, шегеді да, не, не. Ой, Is жоқ. very important. Ол вообще ауышып қалған. Ауышып қалған соншалық кімнің соққан кімнен барған. It's important to Так. document Көтеріл. О, жоқ, көтерілмей қалды. Казино 4 дракона деген жақсы болып көтеріп жібересің болды. Ал давайсыздар, достар, сіздермен Алжан Таңыр kz және де Қаймақ нүкте kz сайты және де оның бас демеушісі, әрине, тіпті керемет паблигі. Давайсыздар, достар, амандықта жүздескенше, сабақтарыңызда жақсы оқуларыңызға тілектеспін.